Тамызлар өлгін, мамырдың 16-гі таңғы зігірден келген хабар жырлаймыз. Бір адамды көрсетті, о адамға байланысты сол жерде бір өзімен ілесіп жүретін бір үш бұрыш сияқты бір шұңқыр болады екен. Сол оның ойымен байланысты болады екен. Сол адам, сондай адамдар сол бір ойдың шырмауынан кете алмайды екен. Сол ана шұңқырдағы оймен бірге араласып тұрады екен да, сонген андай серги алмайды екен, сондай болады екен. Солай деп түсіндім. Қарой дейді, қарой деген қазақ тоғын бар ма дұрыс ия? Үш бұрыш болады екен, үш бұрыш еріп жүреді. Үш бұрыш қара, үш бұрыш болып түйдеді екен. Сосын бір қолды көрсетті, үлкен адамның қолы екен. Сол үлкен адамның қолына кішкентай нәресте баланың қолы үстіне қойылды. Топ-томпақ қолы жұмыр, күші көп баланың қолы екен көрініп тұрды. Сосын ол бала сол сумен байланысты бала екен. Ол қолында күш көп болады екен ондай балалардың. Сумен байланысты келген. Иә, сумен байланысты келген балалардың қолында күш көп болады екен. Жан қуаты сумен байланысты жанмен келеді. Сосын жаңа айтқан сендерді жайсыз судан жараттым деп Құранда айтпа бағаны. Адам әртүрлі немен жаратылады. Сосын айға екпеттеп жатқан бір кішкентай нәресте баланы көрсетті. Ол баланың құлағы ерекше болады екен, құлағын көрсетті. Сосын ай және де үш бұрыш. Сонда аймен байланысты баланың құлағында бір ерекшелік болады деп түсіндім. Құлағында сырғасы бар, құрағында өзі бар, ені бар болдар келеді. Жалпы халықтың арасында солар аймен байланысты. Сосын бір сиыр келе жатты. Мені кім алады екен деп құрбандыққа түсіп тұрған сиыр сияқты көрінді. Сиырдың мүйізі бір-біріне тигенге салақ қалып тұр екен. Қаралыққа қарсы бүтіндікке жету деген мағынада шалынатын құрбандық деп түсіндім. Жақсы, одастырып көреміз. Балуан шолақ ағатымен қажымұхандар дүниеге келеді. Шайтан қажымұхан сияқты балуандар келеді екен. Сонда балуан шолақ бар қазақта көп қой. Соған дайынды жүріп жатырмын. Өзі. Аспаннан бір ақ сұйықтық төгілді осы ордаға. Қанипа әпкем мен алдымызға бітіп ұзын боп төсөлді сол ақ сұйықтық. Содан кейін теңіз көрінді, көп көмбек сол теңізде бір өліп жатқан құс па, балық па, сондай бір көрініс көрінді. Одан кейін сиыр көрінді. Сиырдың екі көзінен жылап тұрған жас фонтан сияқты болып атқылап тұрды. Және жанында бір қара бұқа болды, оның төрт несі бар екен, мүйізі бар екен. Оны солына аруақтардың жылағаны ма деп ойладым. Сиыр, мен қандай мал болсын, әсіресе мынау тал аруақтар солына жан-жануарлар арқылы бар, тазарып деп өтеді. Олар хайуандардан айналып-айналып кетті, сөйтіп осы сиырдардың өзі негіз айналып келгенде сол хайуандардан пайда болады. Біз адамда ғана ұрық, адамдық тұрғыда біріне береді да, ал басқа мал жануарлардың ұрықтары сол оны қап жарып жүр ғой, сол бірінен бірі өтіп отырады. Қоянның өзінде қарасаң, құлағы есек сияқты, аяғы түйе сияқты, осы өзі мысық сияқты, үш түрінен құрылады да, сол сияқты деп. Содан кейін жердің дәл ортасы көрінді, сол ортасына аспаннан қақпағы бар үлкен қара қазан кеп жерге кірді. Жермен бірдей боп кірілген сондай бір көрініс көрінді. Бисмиллахир рахманир рахим. Орашалақ ойлардан өрес өспес адамның өліспей беріспестің ақыретте сұрауы жеңіл деген ақпарат келді. Сосын көріністе егістік отырғызылған алқап көкшіл түсті реңкке боялып тұр екен. Жәндіктерден қорғану үшін дәрі сепкеннен боялыпты. Былай қысқаша ғана 1-2 секунд көрсетті. Былай көзбен қарағанда негізі ол білінбейді екен жаңағы реңкке боялған. Содан кейін зікір аяқталар кезде шегірткенің шырылы, көкектің шақырғаны, орманның тыныштығы бұзып тұрған керемет сондай бір дыбыстар құлаққа келіп тұрды.
Ормандар қалыңдап, өсімдіктерде қалың өскен көрініс болды. Таң атып қалған мезгіл екен, күн көтерілген. Баяғы 30-40 жыл бұрынғы орман табиғаттың жағдайы қайталанады екен. Сонда бұрынғы уақытта кеткен мына өсімдіктердің өзі, мына ауылдың өзі сондай қалың. Біздің кезімізде көрдік қой. Бір ауылдың өзінің маңында өсімдіктер қалың өсетін деген. Қамыс болсын, қандай өскен. Сол кейіннен жоғалып кетті. Судың өзі бөлектігін, кәдімгі солған қайтып келе соң. 40 жыл болса біз енді жастық шақтарымызда жағдай ғой. Ол көз алдымызда бар міне. Жақсы қалың болсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Мамырдың 14-ті 5-ші зікірдегі ақпараттар мен көріністер. Үлкен аққу ұшып шықты. Қанатын қағып сілкіп қалған кезде бір ұшы Гүлзияның маңдайына жарық жұлдыз болып жарқырап тұрды. Одан Жамбұл ата көрінді, домбырамен күй ойнап жатты. Одан қобыз көрінді және үлкен домбыра көрінді. Қайназар ата белгісімен сұрапыл соғыс шалмасын, тазалықтың нұры болсын. Әрбір текті танып білу керек. Одан аспаннан домала шембер айналып тұрды. Одан 42 әулі әмбей, 33 пайғамбарлар қолдау салды. Азық алып білімнен бойға сіңіру керек. Қайырлы кеш. Бүгін 16-шы мамыр кешкі ақшам зікірінен Түктүбайата қарқанаты ордасының. Таке. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін мынау бірек көрініс болды. Бірінші көргенім зікір оқылып жатқан кезде мына сол жақ бетінде арыстан бала келіп отырды да. Арыстан бала келіп отырды. Сосын арыстан бала келіп отырды да белгісін салды да сол отырып. Сосын арыстан бала келіп бір кезде қарасам арыстан бала тұрып атқа шегініп кетті. Мен неге шегінгенін деп ойлап түсінбей қалдым. Сөйтсем алдымнан екі пайғамбар келіп отырды. Мұса пайғамбармен амандасып отырсам қарасам артының жанында Аюб пайғамбар тұр екен. Сосын Мұса пайғамбар айтып жатыр, бірдеңе айтып жатыр. Мен солардың тілінде ескіліктің тілінде айтып жатыр да бірдеңе мен түсініп тұрмын, бірақ бірдеңе айтып жатырмын, екеуі сөйлесіп отыр. Сосын бір кезде кетіп бара жатқаныңызды кетпей құр кетпей батаңызды беріп кетіңіз, бір жақсы сөздеріңізді айтып кетіңіз десін. Кетіп бара жатқаныңыз сөз деп. Сөз дегені айтылған кезде үш бұрыштан ромбик болды, сөз деп сондай таңбамен түсті де сөз деп. Оның деп дұрыс қолдана білсең, жұмағың дұрыс қолданбасаң тамұғың деп. Сөйтті де сонымен жанындағы Аюб пайғамбар күлді де төбелеріңе шығыңдар деп. Бір таудың бейнесіне көрсетті, төбелеріңе еңбек етіп шығыңдар. Сөйтті де екеуі шығып кетті. Жақсы қабыл болсын. Сосын кешегі күнгі 15 күнгі зікірде кешкі бір неде көрсеткені бүкіл әлемге танымал үлкен теңізде мұхиттардан жүретін бір кеменің кәдімгідей былай алдымен сүңгіген сияқты болып былай соғып батып жатқанын көрсетті де жанып жаңағы адамдардың қанша қашып қырылып жатқандарын көрсетті. Кішігірім осы. Жақсы қабыл болсын. Шарық Жамбыл атаның белгісімен зікірден шыққан үнімен тоғысады ай мен жер, балқытып әкетеді жан дүниені, ниетің дұрыс болса ашады талай құпияны. Үйдің шатырларын жылатын дейді, құмды жел тұрады. Дұрыс болса, дұрыс бағытқа тұрсаң, оны аласың. Шегін сен артқа жоғаласың. Қаперсіздікке жол берме. Жасырып жүрген құпия, судың толқыны сақ, бетке қалқып шығады. Тектінің беті нұрлы дейді, тексіздің жүзі қаралы. Жақсы қабыл болсын. Қайырлы кеш. Бүгінгі ақпарат зікірдегі Тайтөбе ауылында бір сынақ болып, абай болу керек деп ескерту түсті. Степногорск, Семей қалаларында өзгерістер болады. Әскери басшының өз еркімен босатылады жұмыстан. Мына түрмеде жатқан жан ашар дауыстар шығады деді. Қытай елінде Шанхайында үлкен сынақтар тұр, үкім түсті дейді. Солар жақтың бас министрі, ішкі министрінің сынақтары болады. Және де мына жер мәселелері көптеген жасырылы сырлар бар, солар ашылады деді. Және де мына көксерек бұрынғы кинофильмді ойнаған режиссердің қол алақан жайып, зікірге қатысып алақан жайып. Режиссер, актерлар, иә? Иә, режиссер. Жақсы, қабыл болсын.
Bugün mamırdın 14'ü tağı zikir. Ordağı beğim ana gel, jaulığı men ordan alaştadı, karalık sılıp sürdü. Adama da jaulığı suramasın deyip Allah tağla havanamızdı jarattı. Osulaşa dünyaya ayel degen uğum geldi. Ayel ana, süyüklü jarı, ömürden kaynap jatkan bulağı dersin. Er ayelden kayğasırdı ömür sürce de en birinci armanı sulu bolu. Jayğana sulu bolu emes, suludun sulu bolu. Erkeklerden de köz suluğa suqtan tez tüsü kaladı. Söytüp künağa da batıp jatadı. Al şınında sululuq ayelden soru bolup kalıbı da mümkün oy. Menin tübime de sol sululuğum jettemes be. Ak bileğimnin özü, özüme sor boldı. Äwel Allah sosun arvağım men aktap berdi. Jazıqsız jalanı köter almay, erkek bitkenden baz geçtim. Biraq sulu äyeldin bäri men emes koy. Şıntuayatka gelgende tän suluğundan jan suluğu artıq ekeni dälelденген aqiqat. Aqılı bar, teren oylu azamat körkine emes, körkün minezine qaraydı. Әр ісіңнен, әр қимылыңнан, әр сөзіңнен сұлулық есіп тұрсын. Сонда ғана ол әйел нағыз сұлудың сұлуы болмақ. Мәжнүн ғашық болған Ләйлі сұлу болмапты. Ләйлде жан сұлулығы болып, оны Мәжнүн жүрек көзімен көре білген екен. Әр әйел өзінше сұлу. Қазіргі заманда әйелдер сұлу боламын деп ойларына келген істеп жатыр. Қарасаң, жаны бар, құшақ сияқты. Құдай жасамағанда қолдан жасап, ертең тозақтың отыны болмаңдар, мен сендерді аяймын, деп кетті бегім ана. Арсылма пұрдасы, 16 мамыр. Бисмиллахиррахманиррахим. Әдепке сенім бағынса, иманның болар жатсы, жамандық әдетке айналса, адамдықтың өлгені деген ақпарат келді. Қазығы қағылса иманның, жүректен сайланар орны. Келес келген ақпарат, Ясин сүресімен емдеп жүргендерде қолдан Ясин сүресінің қуатын азайту болады екен. Негізгі Ясин сүресінің шипалық кілті ақбақсылықты меңгергендерге ғана беріледі екен. Ендігі де келесте тек тақвалық пен ақбақсылықты меңгергендерге сол шипалық кілті ғана беріледі екен. Ал бұлай қазір әртүрлі адамдар Ясин сүресімен емдеп жүр ғой. Оның керісінше қуаты азаяды екен. Яғни шипалық қасиеті қонбайды екен адамдарға. Болды. Қалғыңыз. Әлемет қауым. Бүгін мамыр 17-сі жұлдызы кеше ақшамның намазын зікірден ақпарат. Әлінде ақсақал өзіңіз бастай беріңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі бірінші көрініс. Но памятник барға, әйелдің памятнигі болып тұрғыз қалады, ескерткіш. Соны көрсетіп отыр. Қандай ескерткіш? Әйел. Әйел кісі. Өзі жалғыз өзі тұр ма? Жалғыз өзі, бір өзі бейт тұр. Сол ескерткіш көрсетіп отыр. Кейін бір көк мата перде сияқты былай қарай кеттен барады. Сөйтіп барып аяқ жағы тоқтады, аяқ жағы ойын деген. Екі әйел келді. Ondaki el bulayı öttü de artından ta bir el çıktı. Bu oturup alıp namaz okup atır bulayı garip. Cahil. Turup okumaydı oturup okup atır. Sonra bir iki kışkentay meşke kışık gülüp. Biri ülken döküm, biri kışkentay bir demeyi iskili biz devirik birbirimin oynayıp. Sonu görsüttü ki bir 5-6 ayı mı diyaktan bir cardan tüsü batır bitip. Ura. Sonu bugünkü görüntüsü oldu. 5-6 ayıydı ayıv. Assalamu alaikum alemet kramat. Bismillah deyip bugünkü zikirdin görüntüsü bundan dayı oldu. Aldım da kaskır durdu. Kaskır, bana karap. Sol kaskırdın gözüne ben kırıp gittim. Kırıp gittim. Çıksam cenağı cazıkta bir tümbeşte, tümbeşte. Bizim cikitler Nurgisa var. Murat Khan'da gördüm, Kalken. Ama bayağı var. Kim tağıdı. Sonra biraz cikitli gördüm. Sonra bir üç taspa sonra dayı tur. Sonra kasına oturup. Ne? Kur'an bakışta, Kur'an oku oturup. Sonu gördüm. Sonra da görünüz gördü. Şimdi okuda kalsa oldu bir oypatko tablatın. Ya Allah kabul edilsin. Amin. Tan zikri. Süyünbay atanın kolda olmayan zikri akbaratı.
Tandağını halka ölşep berdi sırağanğa, toyğanın bilmegen sən saltanat dumanan, boş yiyindar kaptağan bir asın yetim kaynatkan, sorpası men mas bolğan, dünemen şaytan aldağan, büyürtüpti dastarkan dep kuday araqtan, nadanlar osılay şarasqan tozaq ben nesil jalgasqan. Akşam zikri, Jambıl atanın koldağı men zikri akbaratı, Resey elin Kazak eline tövildi gezene kelmek, bırak ata yoluna kıyanattık ben 300'ü alğa baspas. Kuday tağala bergende almaq tügeli, şalgan ömürdün tätisine batıp, ata babaların sottap otır. Allah kalasa baska edi. Olardın jüregi osılay tot basılgan, soqır moqau gelmek. 200'ler sarandık ben arağa arandıkta tıkbalap, öz özlerine orğazgandar. Bismillahirrahmanirrahim. Mamırdın 17-si таңғы зікірдегі ақпараттар мен көріністер. Дүние тіршілік, көзді байлар. Астарлап айтқан сөзден түбірі көрінер. Сәбит Мұқанов қолдау салды. Тыныштықты бұзатын дүмпу келер. Саршынақтай жерге бұға беруге болмайды. Шындықты айтып, шыңға шығу керек. Өмір өзен өткелінен сынақсыз өту деген көкейге үн келді. Одан кейінгі көріністе Мұратхан теңізде кемемен жүзіп келе жатты. Жанында көп ер адамдар болды. Бейбарысхан көкейге үн салды. Жер төмбектен өтерсіндер. Жер қыртысын қастерлей біліндер. Одан Кимушин деген көкейге үн келді. Кеш қайырдан, қайырдан бүгін таң намазын зікірі ақпарат. 18 мамыр түнде Қарағанды ортасында Қазақтың мамыр екі көрініс көрінді. Қазақтың арғымаға жылқысына атына арабтың 9 жасар ер баласын отырғанын көрдім және ол өте қатты қуанышты болып отырған. Сосын зікірге берді қанатын қолдау тұста. Екінші көріністе қағбаның сыртқы жапқышы бар, ол қар жапқышы. Соны бір топ кісілер сары алтын жіппен тігіп отырған көрдім. Және бүгін зікірге баянбай атаған қолдау түсті. Ерхан атаған қолдау түсті. Бисмиллахиррахманиррахим. Мен бүгінгі көрген зікірдегі көргенім ең бірінші түктөбе атам бекісімен келді. Одан кейін орманның ішінде екі-үш адам жүретін. Бір кездері тауға қарай өрмейіп баратқан адамдарды көрдім. Бірақ таудың басында бетте ағаштар тұр екен. Сол ағаштар бір жерге, етегінде жапырақтар жоқ, жоғары жақында. Ең жоғары жақта жапырақтар көп екен. Солай қарай көптеген адамдар шығып жатқанын көрдім. Сол көрдім. Жақсы болды. Бүгін мамырдың 14-ті кешкі зікір. Ордаға қара шашана келді, жаулық мен ордан аластады, қаралық салып түсірді. Алланы таныған жанұяда өмірге келдім. Мен де Құдайды танып біліп өстім. Қожа Ахметтей ұлды дүнияға келдім. Алланың құдіреті шексіз емес пе? Сөйткен Ахметті тастап кете бардым. Жетімдерді Алла тағала өзі тәрбиелейді. Аналары қателесуі мүмкін. Ал ұлмұға Алла жетімдерді қалай кімге тәрбиелетуді өзі біледі. Енді міне аруақ болып қызмет етудеміз. Жеңіс күніне байланысты әркім әрқалай ниетін білдіріп жатты. Бұл да жақсылық әрине, бірақ солардың көпшілігі бір жағдайды ұмытып қалдыра береді. Ол тылдағы әйел аналардың еңбегі, солардың ұйқысы қанбай, қарын тоймай, аш құрсақ болып жүріп сығырайып, түнімен тоққан қолғабын киіп аман қалдың. Солардың тіккен киімдерін киіп суыққа тоңбадың. Солардың жіберген сәлемдемелерін алып риза болғаннан жыладың. Әкесін сағынған баланың, жарын сағынған ананың көңілін түсіндің емес пе? Мен мұны соғысқан жандарға айтып жатырмын. Ал тірілер осыны ұмытпаңыздар. Оларға да Құран бағыштап, құрбан шалыңыздар. Оларға да тебіреніп отырып зікір жіберіңіздер. Әрине, мұның бәрін орындауда оңай емес, бірақ сіздерде де мұны түсінетін жүрек бар, деп кетті қара шашана. Thank you.
Altyazı M.K.